Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге сотка арқылы ЭЦП ключ ашу көрсетемін. Ол үшін eGov приложениесін тартып алып, соған кіресіздер. Жаңа ЭЦП-ны шығару дегенді басасыздар. Сіздерде загрузка болса, осылай біраз күтесіздер. Интернеттеріңіз жақсы болса, тез тез ашылатын болады. Одан кейін сіздерге ИИН жаз деп шығады. ИИНдеріңізді жазасыздар, астына телефон номерлеріңізді жазасыздар. Телефон номер міндетті түрде eGov-қа тіркелген болу керек немесе сіздерге код келмейтін болады. Одан кейін «Получить код» дегенді басасыздар. Код сіздерге 14:14-тен 1-2 минуттың арасында келеді. 3 минут береді сіздерге кодты жазуға уақыт. Если 3 минуттың ішінде үлгермесеңіздер, қайтадан «Отправить код» деп жіберсеңіздер болады. Код келді, жазамыз. Одан кейін видео проверкадан өтуге сіздерден камераға рұқсат сұрайды. Рұқсат беру дегенді басасыздар. Одан кейін запуск камера басталады. Жарық жерде отырасыздар да, видео проверкадан өтесіздер. Өзі қозғалма, жақында, алыстат деп айтып тұрады. Одан кейін видео проверкадан өтесіздер. «Видео проверка пройдена» деп шығады. ЭЦП ключті шығаруға «Разрешить» деп басамыз, разрешение беріп. Одан кейін сіздерге өзі ЭЦП ключтің паролін жазып береді. Ол пароль өте қиын болады, оны есінде сақтау мүмкін емес. Сол үшін өздеріңіз пароль қоясыздар. Міндетті түрде бас әріптен басталып, английский сегіз әріпке дейін болу керек және соңында бір символ қоясыздар. Одан кейін ЭЦП ключіміз шығарылады. И eGov приложениесіне кішкене күте тұрамыз, обновление болады. eGov-қа кіретін код жаз дейді. Өздеріңіз естеріңізде қалатын код жазып аласыздар. Face ID мен кіретін болсаңыздар, қосып аласыздар. Керек емес болса, «Қазір емес» дегенді басасыздар. 14:14-тен сіздерге осындай сообщение келеді, «ЭЦП ключ ашылды» деген. Кішкене обновление жасау үшін уақыт керек. Осылай сіздерде eGov Mobile приложениесіне осылай кіріп алатын боласыздар. Керекті қызметтеріңізді осы жерден ала берсеңіздер болады. Одан кейін ол ЭЦП ключті біз «Файлы» деген жерден тауып аламыз. «Файлы» дегенге кірсеңіздер, ана жерде iCloud деген бар и iPhone деген бар. iPhoneға кіресіздер, eGov Mobile деген тұрады. Міне, 15:39-да жаңа ашылған біздің ЭЦП ключіміз бар. Бұл ЭЦП ключті шатасып кетпеу үшін английский өзіміздің атымызды жазып қойсақ болады. Осылай мына сандардың бәрін өшіріп тастап, «Гост» дегенді қалдырып, одан кейін өзіміздің атымызды жазып қоямыз. Жіберетін кезде шатасып қалмас үшін осылай аттарыңызды жазып, сохранить етіп қойсаңыздар болады. Сосын үстін басасыздар. Егер біреуге отправить ету керек болса, соның үстін басасыздар и ана астында «Отправить» деген значок тұрады. Сол значокты через WhatsApp арқылы жіберсеңіздер болады. WhatsApp, почта арқылы да қолдана берсеңіздер болады.